Бүгінгі заказдар, қараңыздаршы, үлкен пакетпен. Міне, мынаның барлығы заказдар. Мына жерде, міне, коллагенді білесіздер, коллаген өнімі хит бізде, қыздар көп алып жатыр бұны. Мына сыртында орысшасы тұр, мен қазақшасын айтайын. Коллаген деген 25 жастан кейін ағзада бөлінуі тоқтайды, сондықтан біздер коллагенді сырттан ішіп беруіміз керек ағзамызға. Ағзада коллаген біте бастаса, бөліну азайса, біздің сүйектеріміз сырқырау басталады, етіміз босаңсиды, етіміз уже, бұлшықеттеріміз босаңсыған, бетке әжім пайда бола бастайды. Вот сол кезде мына коллагенді біз ішуіміз керек. Мына жерде, міне, люкс шайы, асқазан ішек жолдарын тазалайды, осындай керемет күшті шай. Мына жерде, міне, омега витамині, чистый омега витамині. Мына жерде енді Дона Белла, біздің әйел адамның денсаулығына керемет күшті фито шай. Бұл жерде нешеу бер, үшеу берген. Мына енді прана шайы. Білесіздер, қазір күн уже салқындап келе жатыр, иә, барлығы жөтеліп, ауырып бастап жатыр. Міне, құрамындағы, қараңыздаршы, солодковый корень, гвоздика бар. Осы гриппке, жөтелгенге өте пайдалы шай. Мына жерде тағы қандай шай бар? Міне, джентльмен шайы бар. Айтпақшы, джентльмен шайы енді, білесіздер, ер адамға өте қажет, керемет күшті шай. Мына сыртындағы емдік шөптерде жазылып тұр. Осылай, мынаның барлығы енді сондай, осындай заказдар.